алдыңғы серияда. Кетші, жүрші, сөйлесейік, шығайықшы. Сен немене қызыма жақындап жүрсің? Енді Айзаның қасында сені көрмейтін болайын түсіндің бе? Енді біреуді оған жақындасаң, жағың сындырам, ұқтың бе? Жарайды. Енді жақындамаймын, кешір. Ойбай, мынау ана бала ғой. Айзана мен жүргенім үшін шақырып атқан сияқты. Мен саған айтқан жоқпын ба Айзанаға жақындама деп? Кеттік енді мынаның артына. Деспеші маған только, пожалуйста. Осы видеоның жағасын көрмей жатып, астыға түсіп, подписывайтесь етіп тіркеліп кетейік, достар. Егер де осы видеода көп лайк жиналатын болса, мен осындай видеоларды көп түсіремін. Достар, наконец-то жаңа күн болды. Біз қазір наконец-то тез бет қолымызды жуып, тамағымды ішіп аламын да мектепке баратын боламын. Сосын Серік екеуміз ана баламен сөйлесеміз. И мен Айзанамен достасып алатын боламын. Сосын тезірек қазір туалетке барып алайын. Дәл жақсылап тұшып алайық. Осыны енді тұшып алғаннан кейін душқа түсіп алу керек біраз. Дәл жақсылап көпіршіп тұрып жуынып алайық. Ой, все нормально. Бет қолымызды жуып, тісімізді жуып алайық. Тезірек. Мектепке баруға асығып тұрмын. Наконец-то Айзананы көремін қазір, достар. Все. Енді қазір мамам тамақ пісіріп қойған шығар. Қайырлы таң, мама. Қайырлы таң, балам. Ой, сіз тамақ пісіріп қойдыңыз ба не? Я саған блинчики пісіріп қойдым ғой. Блинчик па мынау? Вау, тамағыңыз күшті екен. Дәмін көрейік. Дәмді тамақ екен. Қазір мен тамағымды ішіп алайын, сосын тез киініп аламын. Иә, дұрыс, балам. Ой, все, тамағыңыз дәмді болыпты, мама. Мен кеттім, енді барып киінейін. Так, қазір мен тез киімді киіп алайын, достар. Так, все, достар, мен киініп алдым. Енді мен мектепке бара берейін. Все, мама, давайте, пока, мен қазір мектепке кеттім. Ал, жолың болсын. Так, мен қазір Серікке барайын енді. Серік, шықсайшы, мектепке барайық. Сен қайдасың? Что-то мен Серік ашпай жатыр ғой. Ойбай, мен ұйықтап қалыппын ғой. Жүрсе мен үйімде отыра тұр. Мен пока киініп алайын. Давай. Мына сен киін ғой, үйің үлкен екен ғой. Үйі күшті екен Серіктің, бай тұратын сияқты. Мына жақ неме вообще? Мама, что за комната? Секретный комната сияқты ғой мынау. Офигеть. Жүр. Болдың ба сен уже не деген тез киіндің, офигеть. Ладно, давай жүр кеттік. Айтпақшы ана, маған кеше ұрып кеткен баланың аты кім еді? Ол баланың аты Джек. Джек па не? Біз онымен бүгін сөйлесетіміз ұмыт кеткен жоқ шығарсың енді? Жоқ. Онда жақсы. Жүр кеттік онда мектепке. Вот уже мектепке келіп қалдық. Үйіміздің қасында мектеп, кафе. Иә. Все, кеттік. Кірейік енді кабинетке. Ой, сәлеметсіз бе ағай, кірсек бола ма? Отыра беріңдер. Ойбай, мен отырып қойдым ғой. Так, все. Что-то Джек жоқ қой бүгін мектепте. Джек қайда екен, ё-моё. Мектепке келмеген ба сонда? Ол кешігіп келетін шығар, обычно всегда кешігіп келеді. Бәсе. Надеюсь, кешігіп келеді, бүгін келетін шығар, надеюсь, мектепке. Ағай, кешіріңіз, кіруге бола ма? Кір, отыра ғой, немене кешігіп келесің? Міне келді ғой Джек, наконец-то. Блин, сабақ қашан бітеді екен, что-то ішім пысып кетті ғой. Переменаға дейін біраз ұйықтай тұрайшы. Тұрсайшы, қоңырау болды ғой. Уже қоңырау болып қойды ма не? Не ұйықтап жатсың? Джек қайда? Джекпен сөйлесу керекпіз ғой біз. Ол кетіп қалған. Мен қайда кетіп қалып жүр кеттік, оны іздеп тауып алайықшы. Осынымен сөйлесейік, не тұр ғой Джек? Давай сөйлесші, мен қорқамын одан. Сен немене касымеде жүрсің? Жүрші, кеттік сөйлесейік. Жүр ал, кеттік сөйлесейік. Үйбай, мына екеуі кәдімгідей ерегес қалды ғой. Мен де бару керекпін бе? Что-то қорқып тұрмын мен, ё-моё. Ладно, мен де барып көрейін, песе капец. Касуме, сен бар мектептің ішіне кірші, мен өзім барып сөйлесем. Точно ма? Мен қасында көмектесе алмайын ба сендерге сонда? Жоқ, керек емес көмегің. Өзің сөйлесесің ба? Жарайды онда. Тұсып тұрайын. Мен как раз өзім қорқып тұрған білен, өз сөйлесетін шығар, страшно. Алыстан қарап тұрайын, не болып жатқан. Не болып қалды? Все, болды, бәрін шешіп тастадым. Үйбай, болды ма не? Саған ештеңе істеген жоқ па Джек? Жоқ. Үйбай, Джек құлап жатқан жоқ па? Сен оны ұрып тастадың ба? Может, больницаға апарамыз, оған бірдеңе болған жоқ па? Что-то қорқып тұрмын мен. Жоқ, керек емес, өзі бірінші бастады ғой. Блин, түк болмай ма екен? Қазір ағай ұрыспай ма? Жүр кеттік енді, хотя көмектесіп больницаға апарып тастайықшы оны. Жарайды. Жүр кеттік. Ё-моё, бірақ бытшысын шығарып тастапсың ғой Джектің, капец. Сонда соншалықты күшің көп па? Сен бір бокс бірдеңеге барған жоқсың ба, случайно? Барғам, 6 жыл бардым ғой. Реально? Офигеть. Жүр енді больницаға апарып тастайық бірдеңе.
кеттік көтерейік. Мынау капец ауыр екен ғой, жүр кеттік, тез бізге апарып ағай жіберші. ұқпай ма кетіп қалғанымызға? Білмеймін, мен түсіндіріп айтамыз ғой, Джекті больницаға апардық деп еще. Пока мына апарып жығайпса, адам өліп қалып жүрсе, ана жерде біз сосын кінәлі боламыз ғой, не өліп қалса. Түрмеге түссек не істейміз сосын? Жарайды, онда апарып мектепке қайтайық. Тез апарып мектепке барсақ нормально. Ағайға енді бір қалай түсіндіреміз, Джектің больницаға түскен қалай түсіндіреміз енді? Айтайық, тамақ ішіп, Шауыр қалып дей салайық иә, реально. Походу, мына жерге жатқыза салайықшы. Ё-моё. Ойбай, өзім жатып қалғанмын несі. Все, Джек, давай. Что-то тез қаш кетейікші, тез. Қазір ағай бізге ұрсады әйтпесе. Ой, ағай, кешіріңіз, біз кешігіп қалдық кішкене сабаққа. Немене қайда жүрсіңдер сендер? Джек қайда жаңа шығып жүріп еді ғой сендермен бірге. Он үш ауырып больницаға кетіп қалған. Білмеймін, больницада жатыр өзі әйтеуір. Жарайды, онда отырыңдар. Джектің мамасымен өзім хабарласам ғой сосын. Блин, ау Джектің мамасымен сөйлесем дейді. Ау мамасында пожалуйста ет қоймай ма екен? О, наконец-то қоңырау болды, наконец-то үйге барам немесе Айзанамен барып біраз қыдырып қайтпадың ба, ё-моё. жарайды, Касуби, давай мен үйіме кеттім. Сен үйге кеттің ба? Ладно, давай онда, мен қазір Айзанамен гулять етемін біраз. Давай, пока. Все, қазір жақындап барайын. Айзана. Қалың қалай, привет. Екеміз біраз гулять етіп жүріп келмедік па? Привет, давай. Мүмкін паркқа барып мороженое жеп, немесе бір жерге барып келгің келе ма? Иә, қарсы емеспін, давай барайық. Шын ба? Жүр онда кеттік, барайық. Ағай, сау болыңыз. Сау болыңдар бала. Жүр кеттік онда. Қайда барамыз? Қайда барғың келеді, Айзана? Білмеймін, жай паркта қыдырып қайтайық. Онда кеттік, жүр давай. Айтпақшы, Джек қайда кеткен осы? Бағана сабақта болып еді ғой. Джек па? Джек ол ауырып больницаға кетіп қалған, больницаға вроде. Сол больницада көргем соңғы рет. Бәсе. Вот не мороженое сататын жер екен, жүр кеттік мороженое жейік. О, давай. Сәлеметсіз бе, ағай? Сәлеметсіңдер ме? Айзана, қандай мороженое жейсің? Давай, таңда, любойын аласың. Любойын алып берем. Мен баблгам жеймін. Баблгам жейсің бе? Онда мен қайсын жесем болады, достар? Маған онда шоколадный бере саласыз ба, ағай? Жақсы онда. Не ақшасы, ағай? Не, төледім. Жүр кеттік, Айзана. Енді жүр, бір жаққа барып, гулять етіп қайтайық. Касуми екеміз менің үйіме бармадық па? Кино көреміз. Сенің үйіне? Давай, жарайды, барайық. О, жақсы, онда менің үйімне жап-жақын. Сенің үйінде не істейміз сосын? Жай кино көрсек болады. Давай, онда барайық. Жүр. Мынау ма сенің үйің? Иә. Вау, розовый екен, кәдімгі қыздардікіндей екен кәдімгі. Кіруге бола ма? Иә, кіре бер, конечно. Давай, енді кірейік. Үйің не деген әдемі? Жүр кеттік, бірінші менің бөлмеме барайық. Жарайды, сен комнатаңа барайық онда. Достар, мен бірінші рет қыздың комнатасында болайын деп тұрмын, біраз қобалжып тұрмын, ё-моё. Анау сенің комнатаң ба, не деген әдемі? Біраз шыға тұршы, мен киімді ауыстырып алайын. Жарайды, шешініп ал, мен қарамайым. Астына түсе тұрайын мен онда. Шешініп ал. Мен что-то Айзананың көп дос қалдым ғой, не деген көп киінеді. Не шықты? Айзана әдемі болып тұр ғой, ё-моё. Қандай кино көреміз? Білмеймін, қандай шығып отыр, соны Әдемі кино көрейік. опсың енді. Рахмет. Жүр отырайық, көрейік енді кино. Мен кино қызық болып отыр. Мен бірақ та қасымда отырған Айзанадан кейін біраз киноны дұрыс түсінбей жатырмын. Деген әдемі. Ладно, көрейінші, қарай бермеймін. Қарай бергім келеді Айзанаға, бар ғой. Ё-моё. Дала тоже кеш болып қапты біраз. Все, кино қызық болды екен. Иә, фильм өте қызықты болды. Онда мен үйге барайын, Дала кеш болып қапты, әпсе маған ата-анам ұрсады. Жақсы, давай тогда. Жарайды, Айзана, давай, мен үйге кеттім. Пока, Касуми. Давай, пока. Достар. Прикиньте, мен қыздың үйінде болдым бірінші рет. Қатты қобалжыдым, бірақ кино көріп алдық бірге. Енді мен ойымша біз жақсы дос болып қалған сияқтымыз. Қара, Айзана қарап тұр ғой деймін, нектен. Жарайды, енді үйге барайын, мен мамам тосып қалған шығар. Все, тезірек үйге барайын, қазір бір көте жаман бір бандиттерге бұрып кетіп жүрсе еще апасына. Ойбай, айтқаным келеді осы бар ғой. Тоқта, қалтаңда не бар, бәрін шығар, ақша бер. Жоқ, менде ақша ешқандай. Онда соткаңды бер. Телефонда жоқ, мен қалтамда мороженое бар, мороженое жейсің бе мә? Қайта емесе мороженое. Мороженое бере алам. Керек емес маған сенің мороженое қуасың ба? Кеше тиіспе маған.
қойшы қашамын, пофиг маған. тоқта қайда барасың? Эми сен қашып Мотоциклін отырып келетін шығар енді. Тез бір жерге тығылып кетейін. Пофиг, Айзананың үйіне кіріп кетемін мен, ё-моё. Есік ашық па? Есік ашық. Ой, О, Касым, не Айзана, істеп жүрсің? сәлем. Сен үйінде біраз отыра тұрайыншы, ана жақта бір қойта бандит кеп маған тиспекші болды жаңаш. Жарайды, онда отыра бер. Мен дала қараңғы болып кетті қатты, үйге бара алмай тұрмын. Сен үйінде отыра тұрсам бола ма? Я, отыра бер, конечно. Ё-ма, анау бандит қайда екен, ё-ма? Анау өтіп кетті ғой. Уф, мен таба алмай қалды, көрмей қалған сияқты, ё-ма-ё. Онда сен менің үйімде қалсайшы, бүгін менің үйімде қонайпсы апасына. Как раз бүгін мен мамам мен папам үйде болмайды, олар командировкаға жұмысқа кеткен. Сенің үйіңде қалайын ба? Жарайды, онда қалсам қалайын? Жүр, мен онда саған үйдің киімін берейін. Мама, Айзана үйдің киімін береді. Сонда мен Айзананың киімін киемін ба? Ялптым жүді. Мә, сенде қандай киім бар? Маған келетін киімдер бар ма сенде? Ойбай, мен что-то маған слишком оверсайзный екен, жайт, нормально. Осындай киіммен ыңғайлы екен. Иісі күшті екен, достарына киімнің. Прям Айзананың иісі қатты шығып тұр, ё-бай. Онда жатып ұйықтайық давай. Жарайды, онда ұйықтайық. Мен қазір только дәретханаға барып келейінші. Давай. Күнайде дәретханаға қайда екен, ё-бай. Ана жақ комната. Міне екен. Ё-моё, достар. Мен дәл қазір қыздың үйінде қонам. Еші, мен қайда ұйықтаймын? Мен қазір Айзананың қасында жатып ұйықтаймын ба сонда? Ұялып тұрмын, ё-моё. Бірше досай болып тұр. Мен тіпті достарымның үйіне қонаққа бармағанмын. Енді мен қыздың үйіне қонаққа келіп бірге ұйықтайын деп тұрмын. Капец, ұялып тұрмын. Даже айтайын десем сөздерім жетпей жатыр мына жерде ұялғанмын соншалықты. Жарайды, енді барып көрейін енді. Ё-моё, ұйықтаға тұр Айзана. Айзана, мен мына жерге жата берейін ба? Сонда мен қайда жатам? Қасыма жатып жата бер, ұйықтай бер. Жарайды, онда. Ё-моё, достар. Тағы қыздың қасында жатырмын, прикиньте, ё-моё, ұялып тұрмын. Офигеть. Короче, достар, лайк басып тіркелуді ұмытпаңдар. Егер де көп лайк болатын болса және сендерге осындай видеолар ұнаса, мен видеоларды тезірек шығаратын боламын.